Бұл видеода сіздерге Alipay аккаунт өткен тіркеген аккаунтты верификат жасаймыз, яғни заграм паспортпен верификат жасайтын боламыз. Alipay аккаунт ашқаннан кейін кез келген адамның заграм паспорты егер өзіңізде болмаса, сұрап солардың алдына барып, қасыңызда болу керек, яғни егер сіздің өзіңіздің аккаунтыңыз, Taobao аккаунтыңыз жаңағы Alipay аккаунт осыған ашылған болса, телефонға. Сол телефонды сол кісінің заграм паспорты бар адамға барып, сол аштырып алсаңыз болады. Қазір кіреміз Alipay-ға. Alipay аккаунтына кіреміз. Сосын мен деген жерді басамыз. Сосын настройкаға кіреміз жоғарыда. Сосын үстіндегі аккаунт and security деген соны басамыз. Сосын үстінде real name verification деп тұр, соны басамыз. Осындай бет ашылады. Verify now деген басамыз. Ене scan fill деп тұр, соны басамыз. Галереяда фото болу керек, не болмасам дайын заграм паспорт болу керек фотоға түсіру үшін. Менде қазір галереяда тұр, соны белгілеймін. Confirm деп басамыз. Автоматты түрде осылай тексереді. Күте тұрамыз, ештеңені баспаймыз. Заграм паспортты сканерлейді осылай. Күте тұрамыз, ештеңені баспаймыз. Интернеттеріңіз жақсы болу керек бұл жерде. Интернет жақсы болмаса, отказ болуы мүмкін. Сканер дұрыс жүрмесе, ол да блокқа кетуі мүмкін сосын. Міне сканер болды. Данныйларыңызды тексересіздер, бәрі дұрыс. Сосын ары қарай сабмит деген басамыз. Міне осылай өзгереді. Қазір телефоннан не сұрайды. Ортасындағы рекомендет деп тұр, соны басамыз. Verify now деген басамыз. Enable деп басамыз. Осындай шықса сіздерде разрешить деп басамыз. Міне осылай бетіңізді түсіресіздер. Кей жағдайларда осындай қате шығуы мүмкін. Try again деген басасыз, қайтадан повтор жасайсыз. Міне болды. Верификат жасайтын кезде көзіңізді бір ашып жұмыңыз, иә сол кезде тезірек өтеді егер ойланып тұратын болса. Міне болды, міне верификациядан өтті. Енді ары қарай данныйларын толтырамыз. Мына application type деген жер бар, соған басамыз. Озер ең соңында озер деген басамыз, белгілейміз әртүрлі деген сөз. Сосын адресті енгіземіз. Астындағы адрес деген бар. Сол адрес деген басамыз. Мына жерде локейшн деп тұр ғой, соны басамыз. Локейшн дегенде соны нені таңдаймыз қазір? Адресті таңдаймыз. Мына қазір ойланады осылай. Қазір иероглифтер шығады, міне осылай. Қазір қалай белгіленіп тұр, дәл осылай белгілейсіздер, сосын көкті басасыздар жоғарыдағы. Басасыздар, болды. Енді detailed address деген жер бар, сол жерге адресті қойып қоямын, описание, соны копировать етіп, вставить етесіз тастар. Сосын save деген басасыздар, болды, сонымен сақталады. Міне бұл басқа ештеңкені өзгерудің қажеті жоқ, осылай тұрады қалғандары. Болды, енді осылай верификациядан өтесіздер.